Ал елімізде осы медициналық бұйымдарды шығаратын кәсіпорындар маска өндірісін арттырып отыр. Мәселен, Павлодардағы зауыт өнімділікті 3 есеге ұлғайтты. Ал Алматыдағы кәсіпорын қазір тәулік бойы тоқтаусыз жұмыс істеуге көшті. Сондай-ақ жақын күндері Қарағанды қаласында бетперде өндіретін тағы бір цех ашылмақ. Кәсіпорында соңғы күндері жұмыс қарқын алды. Айнаш Жалмұхамбетова бұрын хирургтерге арналған бір реттік киімдерді пішетін. Қазір медициналық маска тігуге ауысты. Себебі сұраныс артты. Осы масканы кешеден бері қолымен тігуді бастадық, станоксыз. Кеше мен 500 маска тіктім. Бүгін ойлаймын 1000 маска тігемін деп. Кәсіпорында күніне 5000 маскаға дейін дайындалады. Ал мына маталар Ресейдің Нижнекамск қаласынан әкелінген. Қазір қоймада 3 миллион маска тігетін осындай мата бар екен. Аймақтағы медициналық мекемелер күн сайын 1000-нан астам бетпердеге тапсырыс береді. Сондықтан қосымша жұмыс орындарын ашу көзделген. Біз неден Ресейден аламыз? Коронавирус басталғандан кейін Қытайлардан алмаймыз. Неге десеңіз, бізде запастарымыз бар 3 миллионға. Бізге тағы тігіншілер керек болып тұр. Бұның бәрін қазір қолмен тігеміз. Алматыдағы кәсіпорын ақпан айында 3 миллион масканы саудаға шығарды. Осы айда өнім көлемі арта түспек. Тігіншілер қазір 3 ауысыммен жұмыс істеуде. Қазір бар күш қуатымызбен жұмыс істеп жатырмыз. Мамандар тоқтаусыз 24 сағат бойы кезектесіп істеуде. Өнімді қаттайтын мамандардың да санын көбейттік. Ал Қарағандыда жақын күндері тәулігіне 20 мың бетперде мен медициналық халат шығаратын жаңа кәсіпорын іске қосылады. Өндіріс өңірдің қажеттілігін толық өтейді, дейді мамандар. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.